заңдар. Енді күш деген бұғанға дейін өткенбіз жалпы. Күш деген оңында. 7-ші класта өттік, е? Күш деген ол әсер мөлшерін білдіреді. Дененің қозғалуын өзгерту мүмкін, қозғалыс бағытын өзгерту мүмкін, қозғалыс жылдамдығын өзгерту мүмкін күштің әсерінен, е? Осы күш әсер шамасын білдіреді. Табиғатта қандай-қандай күштер бар? Табиғатта ең бірінші біз білетін ауырлық күші деген бар, е? F тең mg деген ауырлық күші бар. Яғни кез келген жер бетінде тұрған дене болса, оған осындай mg күш әсер етеді деген. Одан басқа қандай күш бар? F тең kx деген серпімділік күші бар. Мына жерде көбінесе біз минус қоямыз. Минус қою себебіміз бізде серпімділік күшінің серіппенің әрекет ету бағыты ол серіппені созуға қарама-қарсы, деформацияға қарама-қарсы бағытталған, е? Мынау бізде ауырлық күші деп атады. Ауырлық күші. Серпімділік күші. Серпімділік күші. Так, одан кейін қандай күш бар тағы? Архимед күшін өттік, е? F архимед күшін өткенбіз, е? Ро сұйық G V деген. Архимед күші. Так. Одан кейін тағы қандай күш өттік? Бұл жердегі жалпы M деген дене массасы. Дене массасы. G деген еркін сөйлеуі. K бізде серіппе қатаңдығы. Так, X деген серіппе деформациясы дейді. Деформация деген формасының бұзылуы деген сөз ғой енді. Деформациясы жақшаның ішінде созылуы немесе сығылуы, иә, серіппенің. Сол кездегі ұзару. Так, одан кейін не бар? Ро сұйық деген сұйықтық ұздығы. Сұйықтық ұздығы. В бізде көлем. Суға батқан бөліктің көлемі, иә? Сұйыққа батқан бөлік көлемі. Сұйыққа батқан деп қоя салайын мен де. Дене көлемі болғанда сұйыққа батқан бөлігінің көлемі. Так, тағы қандай күш өттік балалар? Үйкеліс күші бар, иә? F үйкеліс мю көбейтілген n деген, иә? Бұл жердегі мю деген не еді бізде? Үйкеліс коэффициенті. Өттік пе? Үйкеліс күшін, балалар? Өттік қой бізде. Мынау тіректің реакция күші. Немесе тірек күші дей саламыз, иә? Тіректің реакция күші. Немесе тірек күші. Так, мынау бізде үйкеліс күші. Так, одан кейін қандай күш болып еді тағы өткен? Ну, кедергі күші. Кедергі күші тура сондай ғой. Үйкеліс күші мен кедергі күші екеуі бірдей. К көбейтілген N. Ұқсас ол. Көбінесе екеуі ұқсас болады. Мынан кедергі күші дей салайын. Кедергі күші. Ол да сол үйкеліс К болса кедергі коэффициент дейді. Кедергі көбіне, бірақ бұл жерде F кедергінің ерекшелігі, мысалы ауадағы кедергі коэффициент болады,
Ол жерде ауада мысалға ол жылдамдыққа пропорционал болуы мүмкін. Ауада жылдамдықтың квадратына пропорционал болады. Кедергі күші мысалы ауада былай болады. K көбейтілген V болуы мүмкін. Жылдамдыққа байланысты. Жылдамдық неғұрлым үлкен болған сайын ауаның кедергісі де арта береді. Жоғарғы жылдамдықтарда ол K кедергі бізде не болып кетеді? K көбейтілген V квадратқа пропорционал болып кетеді. Түсінікті ма? Мына кедергі күші бізде ауадағы кедергі күші. Ауадағы деп қояйын. Ауадағы кедергі күші осындай анықталады. Өздері есептерде беріледі көбінесе, бірақ кедергі күштерінің мәндері беріледі. Мынаны былай бүйте салайын. Жалпы бүйтіп қояйын. Мыналар бірге. Так. Енді біз өтпеген күштер бар. Так, біз осымен болды ма осындай күштер? Басқа өткен жоқпыз ғой, деймін, ә? Біз өтпеген күштер бар. А, Эманы білесіңдер. Или білмейсіңдер ма? F тең ма дегенді білмейсіңдер. Ньютон екінші заңы. Как раз қазір өтеміз оны. Табиғатта тағы мынандай күштер бар екен. Бүкіл әлемдік тартылыс заңы деген бар. F тең болады G M1 M2 бөлінген R квадрат деген. Мынандай формула бар. Мынау бізде өткен күштер болған. Өткен күштер, енді өтпеген күштерді қарастырайық. Бір екі дене берілген болсын. Массасы M1, M2 дене. Нан массасы M1, нан массасы M2. Онда олар бірін-бірі тартады екен. Екеуін қосатын сызықтың бойымен. Бірін бірі тарту күшіне ие болады екен. Мынау өзіне қарай былай қарай тартады. Мынау өзіне қарай тартады. Екеуі бірін бірі өз бір біріне тартады. Мысалы жер күнге тартылып тұр. Ай жерге тартылып тұр, иә? Сол формула осы формуламен есептеледі. Мынаның арақашықтығы екеуінің R-ға тең. Мына екеуінің арақашықтығы мына жерден мына массаға дейін R. Екі дененің массасы M, біреу массасы M1, екіншісінің массасы M2. Сонда олардың арасында осындай тартылыс күші бар екен. Мындағы G деген тұрақты шама, G деген M1 M2 деген масса, R деген арақашықтық, F ол ендік түсінікті, екеуінің әрекеттесу күші бір-бірімен. Ал G деген ол 5,67 10'ның минус 12 дәрежесі ньютон метр квадрат килограмм квадрат. Бұл тұрақты шама. Гравитациялық тұрақты деп аталады. Гравитациялық тұрақты. Мұнда ал бізде бүкіл әлемдік тартылыс күші бүкіл әлемдік тартылыс заңы. M1, M2 дене массалары, әрекет етуші дене массалары, бұл жерде R деген ара қашықтық. Ара қашықтық. Міне осы бізде екі дененің әрекеттесуші күші осылай анықталады. Енді бізде жалпы күнделікті өмірде білесіңдер, күнделікті өмірден магнит деген нәрсені білесіңдер, иә? Сол магнитке ұқсас заряд нәрселер бар. Мысалға сендер үстіге бір кейбірде бір синтетика киім кисең, бір шарт етіп ток секіре бастайды үстіңде, иә? Киімде. Шешкенде мысалға сол заряд деген шама болады, масса деген сияқты. Әдетте зарядтың бәрі нейтрал күйде болады. Бізде кез келген нәрсе зарядтан тұрады. Массасы бар болған дененің міндетті түрде заряды бар. Бірақ көбінесе қалыпты жағдайда ол жерде зарядтың екі түрі болады, оң және теріс заряд деген. Оң және теріс зарядтар өзара тең болады қалыпты жағдайда. Сондықтан біз заряд дегенді байқамаймыз. Ал жалпы
Ол бізде болады заряд деген. Екеуі бір біріне тең болады әдетте. Егер де мысалға біреуі электронда жаңа киім киген кезде олар екі өлген кезде бір денеден екінші денеге зарядтың бір бөлігі секіріп кетеді де екеуі екі түрлі зарядты алып қалады. Сол кезде киім шешкен кезде зарядтың секіруін байқаймыз. Сол зарядтардың да өзара әрекеттесу күші бар екен. Тура осы бүкіл әлемдік тартылыс заңы сияқты оны кулон заңы деп атайды. Оны мен жалпы қарастыра беремін енді. Кулон заңы. Бұл екі зарядталған бөлшектің әрекеттесу күші. Формула мынандай. Тура осы ұқсас. Неге? F тең. Только бұл жерде K массаның орнында екі заряд болады. Q бір, Q екі бөлінген R квадрат. Міне мынау бізде кулон заңы деп аталады. Кулон заңы деп аталады. Q бір, Q екі деген. Q bir, Q2 hareketleşmiş deneyler dün zaryatları de ortalık. Zaryatları. Q bir, Q2. Yer ara kaçtık bizde. Yer ara kaçtık. Бұл жерде тура осындай сияқты. Только мына жерде массаның орнында не болады бізде? Q1 заряд, Q2 заряд болады. Бірақ Q1, Q2 зарядтардың ерекшелігі массада тек қана оң заряд болады ғой. Бұл жерде оң заряд та теріс заряд та бола береді. Массада тек тартылыс күшіне ғана ие. Онда оң теріс деген болмайды. Ал зарядтарда оң және теріс болғандықтан олар оң заряд пен оң заряд бір бірімен тартылады екен. Теріс заряд пен теріс заряд бірін бірі тебет, оң заряд пен оң заряд тебет, ал оң заряд пен теріс заряд бірін бірі тартылады. Тек қана оң мен теріс қана әр аттас зарядтар ғана бірін бірі тартылады екен. Так. Мына бірінші заряд былай қарай тебеді мынаны F күшпен. Мынау мынаны былай қарай тебеді. Екеуі де оң заряд деп қарастырсақ. Егер біреу теріс, біреу оң болса, онда олар бірін бірі тарта бастайды, иә? Так, мына ара қашықтығы бізде R. Тура сол мына жердегі сияқты. Көрдіңдер ме, айырмашылық жоқ. Так. Бұл жерде тебе береді. Бірін бірі тебеді де, бірін бірі тартады да. Ненің таңбасына байланысты зарядтың. Так, K деген бұл жерде K тұрақты коэффициент 1 бөлінген 4 пи эпсилон 0 деп те жазады кей кезде оның орнына. Эпсилон 0 деген қазір жазам бөлік. Мына осы бізде бұның коэффициенті 9 көйтуге 10-ның 9 дәрежесі тең. Ньютон метр квадрат кулон квадрат. Эпсилон 0 деген 8,85 10.000 минус 12 дәрежесі. Так, енді оның өлшем бірлігі мынандай фарад бөлінген метр деген шама, оны жаза берейін. Бізге негізгі қазір саны керек осының. Мынаны электр тұрақтысы деп атайды. Электр тұрақтысы. Ал мына жерде К-ға ешқандай не жоқ. К-ға байланысты ат жоқ. Бір тұрақты шама үшін, тұрақты коэффициент болды. 9 көйтігін 19 дәрежесіне тең. Әдетте біз осы қан мынаны қолдана береміз болды. 9 көйтігін 19 дәрежесін қойып есеп шығара береміз. Егер оған байланысты есеп келіп қалса. Жалпы білу үшін бұның бәрі. Так, бұл енді кулон заңы. Так, тағы қандай күш бар бізде? Енді магнит өрісіне байланысты күштерді қарастырмай ақ қояйын.
Серпімділік күшінің тағы бір формуласын жазайын. Серпімділік күші. Бізде Гук заңы деп аталады. Тағы да осы серпімділік күшінің тағы бір түрі Гук заңы. Ол бізде F тең болады. Delta L бөлінген L көбейтілген S көбейтілген E деген формула. Мынау бізде механикаға байланысты формула енді. Бұл мынандай нәрсе. Так. Neydi? Dur silemedim ben. Karamın cesur. Lan da bizde ne verilgen bolsun? Осындай бір стержен берілген. Стерженді алып, ары қарай созамыз күшпен. Созғанда ол тағы да кішкене қашықтыққа созылады. Кішкене қашықтыққа созылады. Нан ауданы S. Ұзындығы, бастапқы ұзындығы бізде L дейік. Оны біз нәрден күшпен тарттық былай қарай, создық F күшпен. Қатты создық екі жақтан, былай шыққанда сонда мынау не істеді, кішкене күшті бірақ жағынан салып тұрмын бірақ. Delta L қашықтыққа созылды. Мына мына жерде ауданы S. Мына көлденең қимасының ауданы S. Мына ауданы S болады бізде. Так. Сол кезде бізде мына E деген unit модуль деп аталады. Ол жалпы беріледі. Unit модулы әр материал үшін берілген дей салайын да, кестеден алуға болады. Дельта L бұл жерде деформация болады. Деформация, значит, созылуы, иә? Немесе сығылуы. L деген бастапқы ұзындық. Бастапқы ұзындық. S аудан. S. Көлденең қимасының ауданы. Ауданы деп қояйын. Мына жердің мына көлденең қиманың ауданы. Тағы мынандай формула да бар. F тең сигма көбейтілген S. Так, мен P көбейтілген S-ті ұмытып кеттім, иә? Қазір. Мында сигма деген қарасақ мына жерде сигма неге тең болып тұр? S-тан басқасы сигма. Delta L бөлінген L көбейтілген E деген бізде сигма береді. Сигманы кернеу деп атайды. Кернеу. Қысым өлшем бірлігі паскаль. Тура қысым ғой. Мына жерде мен қысымның формуласын жазып кетейін. F тең P көбейтілген S. Иә? Қысым арқылы мынау күш мынау. Бізде қысымның ауданға көбейтілісі. Күш тең қысым көбейтілген аудан. Түсінікті ғой, иә? Тура сол сияқты мында да. Бірақ қысым әдетте бізде көбінесе қысу кезінде қысым болса, созу кезіндегіні біз кернеу деп атаймыз. Өзі қысым емес, кернеу деп аталады. Екеуінің айырмашылығы. Так, қазір балалар.
Келесі нәрсе динамиканың негізгі заңдары. Жалпы динамика Ньютонның үш заңына негізделген. Ньютонның үш заңы. Ньютонның бірінші заңы. Ньютон заңдары деп қояйын. Ньютон заңдары. Ньютонның бірінші заңы. Мен қысқаша жазам, ол жалпы былай инерция заңы деп атайды, қысқаша айтайын. Егер денеге күш әрекет етпесе дейді, егер денеге әрекет етуші күш тең 0 болса, яғни денеге әрекет етуші күші жоқ болса, немесе ола күштер бір-бір компенсацияласа деген ол бәрібір сол күш нөл, қорытқы күш нөл деген сөз, болса, онда дене қалай қозғалады дейді? Онда дене тыныштықта болады дейді. Тыныштық күйін сақтайды. Тыныштықта тұрған болса ол күй тыныштықта болады. Немесе, егер ол қозғалып бара жатқан болса, сол бір қалыпты түзусіздікті қозғала береді. Немесе бір қалыпты түзусіздікті қозғалады. Міне бірінші заң осы. Так, орыс оқытушылар бар ма айтқандай, мен сұрамаппын ғой бағандан бері. Орыс класының балалары бар ма мында? А, есть русского деления. Мен ұмытып кеттім ғой, орысша нені. Так, түсінесің ба қазақша? Түсініп отсың ба бағандан бер? А, жақсы онда. Айта беремін онда қазақша. Орысша, қазақша жазып отсаң да ұзақ болып кетеді да. Немесе қысқаша қалай айтамыз? Егер қысқаша былай жазсақ болады оны. Қысқаша деп қояйын. Қысқаша. Егер F тең 0 болса, осы денеге әсер ететін күш қоя. Онда V тең констант. Я, дене бір қалыпты V констант осылай бір қалыпты түзусіздікті қозғалады. Бірақ оның ішінде не бар? Немесе V тең 0. Яғни V тең 0, немесе V тең 0 деген, немесе тыныштықта болады. Болады, яғни V тең 0. Yeah? Бір қалыпты түзусіздікті қозғалады, V тең констант. Негізі V константтың ішіне бәрі кіреді ол. V тең 0, V тең тұрақты сан болсын, бәрі кіре береді. Түсінікті ма? Қысқаша, демек денеге күш әрекет етпесе, F тең 0 болса, онда дене тыныштықта тұруы мүмкін екен. Немесе бір қалыпты қозғалуы мүмкін екен. Екінші заңы, вот біз осы екінші заңы бізде жалпы бәрі қолданыста болады, бірақ екінші заңын біз осы көп қолданатын шығармыз. Біріншісінде бізде егер F тең 0 дедік қой. Екінші жағдайда мен тоже қысқаша жаза берейін, жақсы ма? Егер денеге әрекет етуші күш F енді тең емес 0 болса, күш әсер етсе болса, онда дене A тең F бөлінген M үдеуімен қозғалады. Яғни біріншісінде күш әсер етпесе біз тыныштықта болады дедік, F тең 0 болса, онда V тең констант болады екен. F тең 0 болғанда V констант болады екен. Ал енді екінші жағдайда бізде F 0 болмаса, онда дене қалай қозғалады екен? A үдеуімен қозғалады екен. Значит, движется с ускорением. Ускорением. Яғни ол
Жылдамдығы артуы мүмкін, жылдамдығы кемуі мүмкін, немесе бағытын өзгертуі мүмкін, өйткені дененің бағыты бұрыла бастаса да жылдамдық өзгеріп жатыр деген сөз. Түсінікті ма? Міне сондықтан жылдамдық өзгереді екен бұл жағдайда. Жылдамдық өзгереді. Ең негізгі бізде осы формула. Сонда қысқаша біз қысқаша бүйтіп жаза салады көбінесе. Ньютонның екінші заңы дегенде мен одан да қысқашасын жазайын. Қысқаша қалай болады? Мен бұл жерде қысқаша жаздым өзіне. Онда F тең ma дей салатын. Осы Ньютонның екінші заңы дей салатын болды. Яғни денеге күш әсер етсе, ол массасы m дене a үдеумен қозғала бастайды. F күш әсер еткенде массасы m дене a үдеумен қозғала бастайды. A сол F бөлінген m. Қысқаша бір формуласын жаза саламыз көбінесе. И үшінші заңы. Үшінші заңы ол егер бір екі дене бір-бірімен әрекеттесуші екі дене үшін онда былай суретін салып түсіндіре салайын. Екі дене әрекеттесіп жатыр дейік. Так, жарайды. Мына ара қашықтығы бізде R. Так, бір денеге қандай да бір күшпен әрекет ететін болса, мынау бізде бірінші дене болсын, мынау екінші дене болсын. Бірінші дене тарапынан екінші денеге бір F күш әсер етті дейін. F екінші денеге бірінші дене тарапынан әсер еткен күш. Онда екінші дене бірінші денеге тура сондай күшпен, бірақ қарама-қарсы бағытта әрекет етеді екен. Бірінші денеге екінші дене тарапынан әрекет етуші күш тура сондай күш болады екен, бірақ қарама-қарсы бағытта. Яғни F 1, 2 тең болады минус F 2, 1. Қарама-қарсы бағыт екенін көрсетеді. Мынау бізде Ньютонның үшінші заңы. Так. Ньютонның үшінші заңы. Яғни қандай да бір дене екінші денеге қандай да бір күшпен әрекет ететін болса екінші денеге, онда екінші дене бірінші денеге тура сондай күшпен кері бағытта әрекет етеді. Арақашықтық R міндетті емес, просто мен де R деп жазып қойыппын. Алып тастаймын, қажет емес. Кейде арақашықтық ұстап, мысалы қайықтың үстінде тұрмыз, қайықтың үстінде. Қайықтың үстінде мен жағаға қарай секірдім дейін. Жағаға қарай секіріп қалғанда не болады? Қайық мені жағаға қарай итереді. Мысалы мен өзім аяғым күшімен итеріп отырмын. Мен қайықты итеріп отырмын. Қайық артқа қарай кетеді бір жаққа, бірақ қайық мені жағаға қарай лақтырып жібереді. Мен қайықты екінші жаққа итеріп жіберемін. Түсінікті ма? Сонда әрқашан күшпен әрекет еткенде қандай да бір денеге, ол дене бізге тура сондай күшпен қарама қарсы бағытта әрекет етеді екен. Міне осы бізде Ньютонның үшінші заңы болып табылады. Міне осы Ньютон заңдары. Жалпы динамика осы Ньютонның үш заңына негізделген. Сонда бұл жерден біз қандай формула ең негізгісі? F тең ma деген формуланы қарастырдық. Міне, осы формулаға байланысты біз енді көп жұмыс істейміз. Мына формулаға байланысты көп жұмыс істейміз. Және жалпы күштер, басқа да күштерге байланысты жұмыс істейміз. F тең 0 болса, дененің бәрі тыныштықта тұрады. Сол инерция заңы деген бар. Мынау бірінші заң орындалатын санақ жүйесін біз инерциялды санақ жүйесі дейміз. Инерциялды санақ жүйесі деген бар, инерциялды емес санақ жүйесі деген бар. Инерциялды санақ жүйесі, егер денеге қандай да бір санақ жүйесінде денеге ешқандай күш әсер етпегенде, мынау F тең 0 болған кезде, иә? Егер ол дене тыныштықта тұрса, немесе бір қалыпты түзусіз қозғалып бара жатса, ондай санақ жүйесін біз инерциялды санақ жүйесі дейміз. Яғни бірінші заң орындалып тұр. А кейбір санақ жүйесі болады, оған ешқандай денеге сол санақ жүйесіне қатысты денеге ешқандай күш әсер етпей тұр, қорытқы күш нөлге тең, бірақ ол дене өзінен өзі үдемелі қозғала бастайды, немесе қозғалып бара жатса бағытын өзгертеді, немесе жылдамдығын өзгертеді. Сондай болатын болса, ондай жүйе уже инерциалды санақ жүйесіне жатпайды. Ондай санақ жүйесін инерциалды емес санақ жүйесі дейміз. Инерциалды емес санақ жүйесі. Біз сонымен қатар инерция күші деген неге көшеміз. Егер инерциалды емес санақ жүйесі болса, инерциалды емес
Sanak жүйесінде бізде қосымша инерция күші деген пайда болады. Инерция күші. Ол осы формула. Просто біз жай санақ жүйесінде, инерциялық санақ жүйесінде F тең ma деген, яғни денеге үдеу туғызады десек, A үдеу массаға көбейтінсе, сондай күш. Қорытқы күшке тең дедік, иә, бүткіл жүйедегі әсер етіп атқан күшке. А инерциалды емес санақ жүйесінде біз инерциалды сияқты санақ жүйеге өткіміз келсе, құр күштер теңдігіне қатысты өткіміз келсе, ана Ньютонның бірінші заңына сәйкес денеге қорытқы күш әсер еткенде де тыныштықта тұрады дедік қой. Сонда ол жерде біз инерция күші деген күш кіргіземіз, осы F тең ma-ны біз ол кезде күш ретінде қарастырамыз. F ma-ға бірақ мындай таңбасы минус болады да. Минус. Иә? Осыны инерция күші дейміз. Инерция күші. Осыны күші ретінде қарастырамыз да, онда ол санақ жүйесін мынау Ньютонның бірінші заңына сәйкес дене тыныштықта тұрған жүйе сияқты қарастыра береміз. Немесе бір қалыпты қозғалып барады. Ол инерция күші дейді. Мысалға қалай түсіндірсем. Мысалы машина кетіп барады. Машина бір қалыпты кетіп баратса, бәріміз бір қалыпты отырмыз. Ішінде жаңағы неде табанында не жатыр дейін, кішкентай доп жатыр, доп тып тыныш тұр. Машина түп түзу тып тыныш кетіп баратыр. Машина кенет тормозын басса не болады? Тормозын басса, ол жерге қатысты үдемелі қозғала бастайды. Яғни жылдамдығы азая бастайды. Ол кезде не болады? Бізде алдыға итеретін күш пайда болады, иә? Машина кенет тормозын басса, бізде алдыға итеретін күш пайда болады. Бүйтіп алдыға қарай кәдімгідей бір күш пайда болады. Білесіңдер ғой, иә, оны? Алдыға қарай бізді итереді да, сондай күш. Сол күш как раз инерция күші. Ол бізде машинаға қатысты. Машинаның ішінде отырып қоямыз. Сол машинаға қатысты пайда болды. Жерге қатысты емес. Жерге қатысты қандай да бір үдеумен қозғалып келе жатырмыз. Ал машинаға қатысты. Машинаның ішінде біз машинаға қатысты біз үдемелі қозғалып жатқан жоқпыз ғой. Тыныш отырмыз ғой машинаның ішінде, иә? Сол машинаға қатысты, ана орындыққа қатысты бізді алдыға итеретін күш пайда болады. Тормоз басатын болса машина. Сол күш инерция күші деп аталады. Яғни бізде үдеу жылдамдық азайып баратса, үдеу артқа қарай бағытталса, онда ол күш бізді не істейді? Алдыға қарай итереді. Мысалы, міне орындықта біз отырмыз дейік. Мына орындықта адам отыр. Так, адам отыр дейік. Так, адам отыр. Мынау қол болсын жарайды. Машина кенет тормоз баса бастағанда машинаның ішінде отыр дейік, иә. Мынау тормоз баса бастаса жылдамдық не істейді? Жылдамдық азаяды. Сонда бізге артқа қарай үдеу артқа қарай бағытталған. Немесе алдыға қарай бағытталған үдеу бірақ таңбасы қандай болады? Минус болады. Минус деген сөз ол үдеу кері қарай бағытталған деген сөз. Онда бізге алдыға қарай итеретін күш пайда болады. F инерция күш пайда болады. Адамды алдыға қарай итеретін күш пайда болады. Мына тежеуішті басқанда. Тежеуішті, яғни тормоз басқанда. Басқанда алдыға итеретін күш. Осы күшті біз инерция күші дейміз. Керісінше, егер адам жаңа машинаның газын басып алдыға қарай үдемелі қозғала бастасақ, жылдамдығы арта бастаса, онда бізді керісінше артқа қарай сиденьеге қысатын күш пайда болады. Я үдеу алдыға қарай бағытталған болса, онда бізді артқа қарай итеретін күш пайда болады. Үдеу алдыға қарай бағытталса, үдеу артқа қарай бағытталса, бізді алдыға итеретін күш пайда болады. Яғни бағыты қарама-қарсы болады. Сол үшін де біз инерция күші мына жерде алдында не бар екен? Минус бар екен. Мынаны кішкене дұрыстап жазып қояйын, минусын. Минус ема. Міне осы инерция күші деген күш бар. Жарайды, енді есептерге көшейік нақты.
Бірінші теориялық сұрақтарға жауап берейік қазір. Мынау бізде Кирик деген кітап. Әдетте мектепте осы кітапты өтеміз. Мына жерде қазір орысшасы. Ну, орысшасын жалпы көбің түсінесіңдер ғой, мен өзім де қазақша аударып отырмын. Хоккейші шайбаны ұрып жіберсе, онда ол шайба мұздың үстімен бір қалыпты қозғала ма дейді. Бір қалыпты. Негізі шындығында шайбаға үйкеліс күші әрекет етеді, соның салдарынан ол бір қалыпты қозғалмайды, жайлап-жайлап жылдамдығын істей береді, азая береді. Жылдамдығы азая береді. Мынау бізде жаңа мұз болса, мұздың үстінде шайба кетіп баратыр десек, кішкентай. Егіз шайба мына бағытта қозғалып баратса, онда оған қарама қарсы не бар бізде әрекет етуші? Үйкеліс күші бар. Бірақ мұз болғанда үйкеліс күші өте аз болады, иә? Үйкеліс күші өте аз болады. Кері қарай бізде. Қандай күштер бар жалпы қарастырайық? Ә, үйкеліс күші қарама қарсы бағытта әсер етеді. Былай қозғалып баратса. Төмен қарай қандай күш бар бізде? Ауырлық күші бар, емжей. Жоғары қарай беттің тірек күші бар. Міне осындай үш күш бар. Бірақ қозғалыс мына бағытта. Мына N мен MG екеуі бірін-бірін естеп жатыр, теңгеріп жатыр. Өйткені мына бағытта қозғалыс бар ма бізде? Вертикаль бағытта. Қозғалыс жоқ. Иә, Y бағыт деп қоя салайын оны. Әрі вертикаль бағытты көбінесе Y бағыт деп айта берейін, горизонталь бағытты X бағыт деп айта берейін. Жақсы ма? Ол бағытта бізде мынау жоқ, демек ол не деген сөз? Ол бағытта күш неге тең деген сөз? 0 деген сөз. Ол деген бізде N тең MG деген сөз. Түсінікті ба? Немесе Y бағытты біз оң бағыттың Y бағытты былай деп алсам мысалы, онда N оң болады, MG теріс болады, тең болады. Үдеу жоқ болса, негізі тең M А ғой. А бізде 0 ғой. 0 болса, санды 0-ға көбейтсең не болады? 0 болады. N мен MG тең 0. Немесе бірден жазамыз. N MG бірін-бірін істеп жатыр. Екеу бір-бір теңгеріп жатыр деп айтамыз. Ал енді X бағытында болса, X бағытта қандай күш бар? F үйкеліс күш бар. F үйкеліс бар. Иә? Онда X бағытта жазым келсе, былай жазар едім. M A тең минус F үйкеліс деп. А F үйкеліс деген неге тең? Мю көбейтілген N. А N-міз MG болса, онда M A тең минус мю MG болар еді. Онда A тең болады, минус мю көбейтілген G болады. Мына неғұрлым G аз болса, мю аз болса, соғұрлым А қандай болады? Аз болады. Мына неғұрлым төмен болса, мынада соғұрлым төмен болады. Түсінікті ма? Сонда біз үйкеліс күшін мұз болған кезде мына жерде үйкеліс күші өте аз болады. Өте аз болғандықтан бізде үдеу де аз болады. Үдеу аз деген сөз жылдамдық өзгермейді деген сөз. Өте жай өзгереді. Сондықтан мынау сырғанаған кезде жайлап жылдамдығы өте жайлап азая береді, азая береді, бірақ тез азайып, тез тоқтап қалмайды. Ұзақ уақыт ол сырғанайды. Ұзаққа дейін сырғанайды. А егер мю жоқ болса, мүлдем сол үйкеліс жоқ болатындай неге жеткізсек, онда ол тоқтамай бір қалыпты түзусіздікті не істей берер еді? Қозғала берер еді. Түсінікті ғой, иә? Так. Келесі. Так. Қайықпен жүріп бара жатқанда дейді, оның үстінде адам тұрса дейді, адам тепе-теңдікті сақтау қиын болады дейді. Әсіресе қайық тоқтаған кезде. Неге дейді да? Өйткені біз өзіміздің тепе-теңдігімізді қайық арқылы ұстап тұрмыз. Ал егер астымызда қайықтың өзі қозғалып жатса, әрине тепе-теңдік ұстау қиын болады. Қайық кенет тоқтап қалса, онда біз қайыққа қатысты алдыға қарай не істейміз? Инерция күші бізді алдыға қарай итереді. Қайық кенет тоқтай бастаса. Ал алдыға қарай итерілгенде қайықтан ұстап қалайық десек, қайықтың өзі де не істей береді бізбен бірге судың үстінде? Ол да қозғала береді. Қатып қалған нәрсе емес қой. Сол үшін де тепе-теңдікті ұстау қиын болады ол жерде. Так. Транспорттың алдында неге жүгіріп өтуге болмайды дейді. Өйткені транспорт ол массасы ауыр ғой, иә?
массасы ауыр болғандықтан ол керемет кенет тормозды басқанымен ол кенет сразу тоқтай алмайды бірден. Тоқтау мүмкін емес. Массасы ауыр. Өйткені масса ауыр болса бізде үдеу кенет тоқтау үшін үдеу шексізге ұмтылу керек. Өте үлкен болу керек. Жылдамдықтың өзгерісі өте үлкен болады, иә? Сондықтан ол бізде F бөлінген M үдеу үлкен болу үшін күш те өте үлкен болу керек. Бірақ күш бізде асфальт пен дөңгелектің арасындағы үйкеліс күші ғой. Оны біз өте үлкен қыла алмаймыз, оның белгілі шегі бар, ол сырғанап кетеді қандай да бір мәннен кейін, иә? Сырғанай бастайды. Сондықтан ол кенет тоқтау мүмкін емес ондай машинаның. Сол үшін де алдынан жүгіріп өтуге болмайды. Ол кенет тоқтай алмайды, ал кенет тоқтай алмаса қағып кетуі мүмкін. Жарайды. Бұл жерде мен мына неден көшейін, сразу Ньютонның екінші заңына қарай көшейін, сол жерде бізде күштер көбірек болады. Күшке байланысты. Так, міне, екінші заңы. Дененің үдеуі неге тәуелді дейді? Қандай шамаға байланысты? Қандай шамаға байланысты болады? Көшеде тұра берейінші. Күшке және массаға, міне формула тұр ғой үдеуі. Күшке тура пропорционал. Күш артқан сайын ол да артады. Ой, мына біреулер шыға береді шұлқылдан. Так. Масса неғұрлым ауыр болған сайын үдеу соғұрлым аз болады, иә? Үдеуге кері пропорционал, күшке тура пропорционал болады. Мынау бізде екі күш берілген екен. 20 ньютон және 30 ньютон күш. Осы екі күштің максимал және минимал мәндері дейді. Қалай ойлайсыңдар? Максимал мәні қанша болады осы екі күш берілген болса? Мысалы, бір баланың күші 20 ньютон дейді. Туғызатын күші. Екіншісінікі максимал 30 ньютон болсын. Екеуі бірігіп қандай максимал күш өндіре алады? Туғыза алады. Мынау жа дене болсын. Сол денеге екі бала бағыттас, екеуі бір бағытта, мына бағытта сүйреп жатыр дейді. Біреуі 30 ньютонмен сүйреп жатыр, иә? Екіншісі 20 ньютонмен сүйреп жатыр. Онда екеуі бірігіп туғызған жалпы қорытқы күшіне тең болады. Қорытқы күші F1 қосылған F2. 30 қосылған 20 тең болады. 50 ньютон болады ол жағдайда. Екінші жағдай. Осы денеге енді бір бала осы бағытта тарта береді. F1 күшпен, 30 ньютонмен. Екіншісі кері қарай тартсын. Онда не болады? Қорытқы күш қанша болады? F1 минус F2, ол тең. 30 минус 20, 10 ньютон ғана болып қалады. Түсінікті ма? Но қандай да басқа да үшінші жағдай бар. Мысалы, үшінші жағдай мынандайды алсам болады. Мынау бізде жаңағы күш. Негізі мынау осы бізде максимал болады, мынау минимал болады. Мынау максимал күш болады, мынау минимал күш болады. Қазір оны неден көрсетемін. Так. Бұл жерде мысалы мынандай жағдай болса. F1 былай әсер етсе, F2 былай әсер етсе. Онда қорытқы күш қалай болады? Қорытқы күш бейдеміз. Мен былай параллель наған жіберем, наған параллель былай жіберем. Сонда қорытқы күш бізде қандай болды? Екеуінен пайда болған қорытқы күш былай болады. Мен жіппен столды былай қарай тартсам, екінші адам былай тартса, онда стол былайынан қозғала бастайды, мына бағытта қозғала бастайды. Түсінікті ма? Өйткені қорқу күштің бағыты өзі осылай болады. Мына жерде былай болып қалды, қараңдар. Мына F2, мен F2-ні мына сарымен салайыншы. Сарымен, иә. Сонда мына жерде мына бірінші күш мына жерден бітеді, екінші күш оған кері қарай болады да. Қорқу күш бұл жерде мынау ғана болады. Мына қорқу күш болады, F қорқу. Түсінікті ма? Ал мына жерде екеуі қосылды. Қосылса, так, мынау мына күшке мына жерден ары қарай қосылады мынау, былайынан.
Korku kişimiz sonunda bu yüzden bulay bulat. Gördün mü? Na F korkunun meğer bulay bulat. Ne yüzden kişkentey bu kaldı? Ne yüzden buna da bulat? Ne yüzden F korkunu kalay tavamız? Ha? Na tıkpırış tışpırış bizde. Na turganımız kakras ne olup durur? Na F2 olup durur. Çünkü mü? Na işte ol ne geteyim bulat F korku? Tübür aslında na, katetler ona hipotimuza ya. Katetlerin kvadratlarının kosuntusu olan. Түсінікті ма? Төртінші жағдай, жалпы жағдай. Мынау жалпы жағдай болады. Жалпы жағдай деп қояйын. Мынау бізде бір дене. F1 күш. Былай тартылады. F2 күш. Былай тартылатқан болсын. Korku kuş kalay olan. Yani F2'nin kışkini baskışa tibetten salay. F2 kolay olsun. Korku kuş kalay olan. Ben nağın tora sonunda paralel sızgıcı vereyim. F2'ye paralel. F1'ye paralel sızgıcı vereyim. Çıkan korku kuş onda bizde bulay var. F korku kuş. Onda karasak bulay mı otur? Ülken de salay. Navinde F korku kuş. Navinde F 2 kuş. Nav bizde F 1 kuş. Sınıfta o ya. Мына аралық бізде екеуінің арасындағы бұрыш альфа болсын. Мына жер альфа болса, онда мына жер қанша болады? 180 минус альфа болады. Өйткені параллелограмм, иә? Параллелограмм деп түсіндер ме? 180 минус альфа болады. Онда мынау косинустар теоремасына сәйкес, косинустар теоремасын өттік қой біз, иә? Косинуста теоремасына сәйкес бізде мынадай кез келген үш бұрыш берілген болса мысалы а б с мына жер гамма болса қалай еді косинуста теоремасы с квадрат тең а квадрат плюс б квадрат минус 2 аб косинус гамма болады иә так бүйтейін мына жерді керісінше мына жерді гамма деп қояйын бізде а б с болсын А, неге ұқсатып қояйын дегенім ғой. Мынау тісі болсын. Онда С квадрат, А квадрат плюс Б квадрат минус 2 АБС косинус гамма. Тура мына жерде сияқты, онда былай болады бізде. F қортқы неге тең болады? F қортқының квадраты F1 квадрат F2 квадрат алынған 2 F1 F2 көрілген косинус 180 минус альфа болады. Иә? Жалпы косинус 180 минус альфа деген ол тең минус косинус альфа. Сендер мына тригонометриялық функцияларды қарап кішкене өздерің де үйреніңдер үйден, жақсы ма? Өте қатты көмегі болады бұның. F қортқы квадрат демек F1 квадрат F2 квадрат плюс 2 F1 F2 косинус альфаға тең болады. Міне мынандай формуламен анықтайды. Так, енді бірінші жағдайды қарастырайық, әртүрлі жағдай. Бірінші жағдайда альфа неге тең? Бірінші жағдайда, мына бірінші жағдай. Мынаққа жазып қой. Альфа тең, екеуі бағыттас қой. Екеуі бағыттас болса, олардың арасы бізде қанша? 0 градус. Бірінші жағдайда альфа тең 0 градус болған. Альфа тең 0 градус болса, онда F қортқы неге тең болады? F қортқы тең түбір астындағы F1 квадрат F2 квадрат плюс
2 F1 F2 көбейтілген косинус 0 градус 0 кет. Бізде косинус 0 градус 1 кетең. Косинус 0 градус тең 1-ге. Значит, осын өзі шығады. Бұл неге тең болады? Ол тең. Так, түбір астындағы F1 плюс F2-нің квадраты. Олай болса түбір мен квадрат екеуі қысқарып кетеді ғой бізде. F1 плюс F2 шығады. Екінші жағдайда альфа тең 180 градус. Мына жерде бізде екеуі қарама-қарсы болса, олардың арасындағы бұрыш 180 градусқа тең. Мына жерде мынау мен мынаның арасы 180 градус, көрінер ме? Мына F2, мынау F1. Екеуінің арасы 180 градус. А косинус 180 градус ол минус 1-ге тең. Онда F қортқы түбір астында F1 квадрат, F2 квадрат, минус 2 F1 F2 болады. Өйткені минус 1-ге көбейтіледі ғой, иә, косинус біз. Онда ол не болады онда? Мынау бізде мына формулаға келіп тұр, иә. F1 минус F2-нің квадратына келіп тұр. Олай болса квадратпен де қысқарады, осы F1 минус F2 болады. Бұл сандық мәні, қорытқы мәні алатын болсақ, енді түбір астында бізде әрқашан оңтүстен шығады деп есептейміз ғой. Сонда F1 минус F2 оңтүстен шығады. Егер F1 үлкен болса онда 30 минус 20. Егер наоборот F1 20, анау 30 болып қалса, онда минус 10 шығады. Минус 10-нан бәрібір плюс 10 шығады. Е? Бұл екінші жағдай. Үшінші жағдай мысалы. Альфа тең 90 градус. Альфа 90 градус болса, косинус 90 градус бізде ол 0-ге тең. Бұл жағдайда бізде F қортқы неге тең болады? Түбір астында F1 квадрат қосылған F2 квадрат минус 2 плюс 2 F1 F2 көбейтілген 0. Демек, мынау 0 болып кетеді, сонда түбір астындағы F1 квадрат қосылған F2 квадрат болады. Міне мынау бізде үшінші жағдайда міне мынау бізде шығып тұр. Көріндер ма? Сол формула шығып тұр. Демек, мынау бізде үшінші жалпы мынау жалпы жағдай осы болады. Жалпы жағдайда бізде F қортқы бағыттары әр түрлі болса, мысалы, кез келген бұрыш. Альфа міне, мына альфа міне. Екеуінің арасындағы бұрыш берілсе, F1 мен F2 берілген болса, онда бізде F қортқыны қалай табады екенбіз? Мына формуламен таба салады екенбіз. Қортқы күшті осылай табамыз. Так, балалар сұрақ бар ма оған байланысты? Да, қазір сендерге бір қиын сияқты көрініп тұрған болуы мүмкін. Балалар, сендер қатты уайымдамаңдар. Кімге бір қиын сияқты көрініп тұрған болса. Ол бір 3-4 рет есеп шығарғаны кейін уже оған үйреніп кетесіңдер. Туф, мына біреулер қайықтар шығып жатыр қайта-қайта. Так, келесі. Как движется тело векторной суммы действующих на его силы? Жарай, олар мен қазір қарастырмаймын, мен тек қана нелерді қарастырайын деп едім. Қандай не? Қандай күштер әсер етеді? Ну, мысалы, бірінші қазір мен бір жалпы былай жағдайлар қарастырайын. Мысалы, бірінші дене құлап келе жатыр. Дене құлауда дейік. Төмен қарай зымырап қозғалып келе жатыр. Иә? Оған қандай күштер әсер етеді? Төмен қарай қозғалып келе жатса. Төмен қарай MG күші әсер етеді. Тағы қандай күш бар? Басқа күш бар ма? Егер біз ауаның кедергі күшін қарастырсақ, нақты оған F кедергі күш әсер етеді. Иә? Үдемелі қозғалыс мына жақта болуы мүмкін,
Бирок бир кезде үдөө азайып-азайып кедер күч көбөйүп кетсе, экөө теңизсе үдөө болмой калат. Түшүнүктү ма? А жалпы дене куласа осындай күчтөр әсер етеді. Енді мынандай столдың беті дейік. Столдың бетінде бір дене тұр. Ол денені біз бір уақытта сүйрей бастаймыз. Мысалы, мына уақытта ол қозғала бастады дейін, ол жылдамдықпен. Қандай күштер әсер етеді денеге? Эфикес дұрыс қозғалысқа қарама қарсы бағытталған, е? Одан басқа. МЖ қалай бағытталған? Аха. И жоғары қарай. Эн тірек күші. Так. Сұйық ішінде. Су ішінде ғой, мысалы. Так. Дене төмен қарай құлап бара жатыр. Қандай күштер әсер етеді? МЖ. Жоғары қарай F Архимед күші бар. Және F кедер күші болады. Судың сұйықтың кедер күші болады. Е? Сол осы күштер әсер етеді. Так, енді былай болсын. Мынау бізде түбі дейік. Түбінде бір дене жатыр. Бір дене жатыр не еді? Оған қандай күш әсер етеді? Төмен қарай МЖ әсер етеді, иә? Болды ма? F Архимед күші бар, иә? Болды ма? Эн дегенде? Эн дегенде? Ол тірек күш, иә? Эн тірек күш. Осындай күштер әсер етеді, иә? Так. Тағы қандай так? Мысал келтірейін. Енді былай болсын. Так, мына жерде біз денені мына бағытта сүйреп бара жатырмыз дейік. Қандай да бір F күшпен. Бұлай қарай F күшпен сүйреп бара жатыр. Так. Осы кезде дене не істейді? Бұлай қарай қозғала бастады дейік. Вызылдандықпен А үдеумен қозғала бастады. А үдеумен қозғалды. Енді жылдамдығын алып тастай ма? Нақты осы кезде біз осы дененің қозғалысын қалай анықтаймыз? Ол кезде так. Жоқ, F-ті мен пока былай алайыншы. Былай емес. F-тің бағыты былай болсын. Горизонталь бағыт. Онда жүйе былай А үдеумен қозғала бастайды, иә? Ньютонның екінші заңын қалай жазамыз осында? Ньютонның екінші заңы бізде екі бағытты қарастырамыз. Так. Мына бағытты мен X бағыт дейін. Мына бағытты Y бағыт дейін, иә? X бағытта қандай қозғалыс? Үдемелі қозғалыс. Иә? Демек, қай формула қолданамын бұл жерде? А? Ол өгізе мен, демек, F, F тең M-а ғой мен, керісінше айтайын. M-а тең F тең. M-а тең F формуласын қолданамын.
Yani osu bağıtta bizde, X bağıtta. MA teng F дегенде не болады? Бізде F деген F қорытқы күш қой. F қорытқы күш. А F қорытқы күш бұл жерде неге тең? Аның бағытында қандай күштер бар? Соны қарастырамыз. Так, аға параллель күштерді қарастырамыз. Аға параллель күштер. Күштер. Бұл үйткені X бағытта, иә? Аны мен бұл AX дегеніміз как раз A бізде, иә? AX дегеніміз A. Соған параллель күштерді қарастырамыз. Ол қандай күш бар бізде? F күш бар, параллель және F үйкеліш бар. Демек, F-тің бағыты A-ның бағытына сәйкес келгендіктен, оның таңбасы қандай болады? Плюс болады. F үйкеліш A-ға қарама қарсы тұр. F үйкеліш A-ға қарама қарсы тұр, сондықтан оның таңбасы минус болады. Сонда F минус F үйкеліш болады. Түсінікті ма? Бұл бірінші теңдеу. Бір теңдеу бұл бізде үдеудің бағыты. Үдеудің бағытындағы формула. Мынау жазып қойын. Үдеу бағыты деп қойын. Үдеу бағыты үшін осындай жазамыз. Енді келесі үдеуге перпендикуляр бағыт. Ол қай бағыт ол бізде? Ол бізде Y бағыты. Y бағыт үшін қандай қозғалыс болады бізде? Y бағытында ол қозғалмайды ол. Жоғары көтеріліп кетпейді, төмен қарай түсіп кетпейді. Ол деңгей бір деңгейде тұрады. Демек Y бағытында қозғалыс жоқ. Е? Қозғалыс жоқ Y бағытта. Қозғалыс жоқ болса, онда үдеу жоқ. Үдеу жоқ болса не істейміз? Күштерді бір-бірімен теңестіре саламыз. Өйткені үдеу жоқ болса, m көбейтілген a дегеніміз 0 болады. Демек ол 0 болады. Түсінікті ма? 0 болады. Онда бұл күштерді ол бағыттағы мысалы оң бағыт ретінде y бағытын қарастырсам, n алынған mg, mg қарама қарсы бағыттаған y-ға. Иә? Осылай жазады. 0 тең болады n алынған mg. Немесе бірден былай жазсам да болады оны. N тең mg дей салсам болады. Ол бағытта бізде үдеу жоқ қой. Значит, мына күшті не істейді? Екеуі бірін бірі теңгереді. Значит, Ньютон бірінші заңына сәйкес үдеу болмайды, үдеу жоқ, нөл болады. Немесе тыныштық күйде, немесе бір қалыпты қозғалыста болады. Ол енді именно мына Y бағытын қарастырып отырмын да мен. Онда екі күш бірін бірін теңгерсе, қорытқы күш нөл болса, екі күш бірін бірін теңгеріп отыр. Так, значит, N тең болады mg болған кезде. Так. Мынау екінші теңдеу осы болды бізде. Үшінші теңдеу енді мен үйкеліс күшін ашып жазайын. F үйкеліс тең мю көбейтілген n ғой. А n mg екен. Мю mg. Үшінші мен мына формуланы былай жазсам болады. Сонда m a тең f алынған мю mg. Үшінші ол қандай үдеумен қозғалып бара жатқанын тауып алсақ болады. F бөлінген m минус mu g деген шығады. Мынада мынау шығады бізде. Түсінікті ма, балалар? Жалпы есеп шығару осылай болады негізі. Мысалы, мына дене ауада құлап келе жатыр дейік, иә? F кедергі күші, кедергі күші. Ол бір V-ның V-ға пропорционал болсын. K көбейтілген V болсын, F кедергі күші. Иә? Онда бізде мына жерде қандай үдеумен құлап келе жатыр десе, мынаған теңдеу жазамыз. Енді бұл жерде екі бағыт қой бізде. X бағыты болсын, былай Y бағыты болсын, иә? X бағытында күш жоқ. Күш жоқ. Сондықтан ол мына бағытта ешқандай өзгеріс болмайды бізде. Күш жоқ, значит, өзгеріс жоқ. Так, жарайды. Күш жоқ болса, болды, қарастырмай ақ қояйын. Күш жоқ. А Y бағытында ше? Y бағытта қандай күштер әсер етеді? Бағыт үшін. Y бағыт үшін күш теңдеу деп қояйын. Қалай болады бізде? Массаның үдеуге көбейтіндісі, ол тең болады күшке. Әсер әрекет етуші күшке. Осы үдеудің бағытындағы әрекет етуші күш. Қандай күштер бар бізде?
MG var, F кедергі бар. MG бізде аға бағыттас, демек оның таңбасы оң болады. Ал кедергі күші болса, оған қарама қарсы. Сондықтан ол теріс болады. Түсінікті ма? Өшеден біз ан тауып алсақ болады. Орнына қойсам, MA тең MG минус K көбейтілген V болса, онда үдеу тауып аламыз. Үдеу тең MG минус K-V бөлінген M болады. Бірақ бізде жылдамдық артқан сайын, жылдамдық артқан сайын не болады? Жылдамдық артқан сайын, мынау шама V өзге, өсе береді, өсе береді, өсе береді, бір кезде ол MG-мен теңеседі. Е? Үдеу арта береді, жылдамдық арта береді, соңында не болады? MG тең қандай да бір кезде бір мезетте MG тең KV болады ғой, иә? Сол кезде бізде осы сол максимал жылдамдық болады. Осы кезде V максимал деп қойсаң, сонда V максимал жылдамдық ол тең MG бөлінген K. Демек анау, мысалы, парашютистер жалпы тас бір нәрсе құлаған кезде ол шексіз оның жылдамдығы арта бермейді, естеріңде болсын. Парашютистер құлап келе жатыр. Неге ол тұрақты жылдамдықпен жүреді? Оған MG күші әсер етіп жатыр ғой. Өйткені оның жылдамдығы артқан сайын оған әрекет етуші кедергі күшті не істейді? Арта береді, арта береді. Сөйтіп бір кезде оған әрекет етуші MG күшпен оған әрекет етуші кедергі күш екеуі бір-бірімен не істейді? Теңеседі. Өйткені жылдамдығы артып бір кезде мына екеуі теңеседі бір-біріне. Сол теңескен мезеттен бастап екеуі тең болса, онда қорытқы күш неге тең? MG минус F кедергі екеуі теңесті бір-біріне. Ол 0 болды. 0 болса А неге тең үдеу? Үдеу 0 болады. Осы кезде мынау мынаны былай бөлек қойып қояйын. Иә? Бұ артып артып бір мезетте мына екеуі тең болды. Бұ максимал осы болады. Осы кезде үдеу неге тең болады? А тең 0 болады, өйткені MG мен KV тең болса, онда ол айырмасы 0, 0 санға бөлсең 0. А тең 0. А тең 0 деген V констант деген сөз. V констант. V констант сол V максималмен өзгерместен не істей береді деген ол? Сол жылдамдықпен қозғалады деген. Сөйтіп парашютистер белгілі бір жылдамдыққа артып келіп жетеді. Содан ары қарай уже ол не істейді деген? Бір қалыпты қозғалады деген, ары қарай ол үдемейді. Өйткені кедергі күші оның үдеуіне қарсы әрекет етеді. Сол сияқты кез келген дене болсын, енді мен парашютистер туралы айттым бұл жерде. Жалпы денелерге де сондай болады. Так, енді мысалға бір дене көлбеу жазықтықпен қозғалды дейік. Келесі. Мынандай көлбеу жазықтық. Мынау бұрышы альфа болсын. Осының үстімен бір дене сырғанып қозғалып келе жатыр. Төмен қарай. Так, ал айтында қандай күштер әсер етеді осыған? Төмен қарай MG. Ол MG қарамайды ол. Әрқашан қалай бағытталған ол? Әрқашан бізде төмен қарай бағытталған. Одан кейін қандай күштер тағы да? Бетпен төмен қарай сырғанап келеді. Мысалы, шанада отырған бала шанасымен бірге не істеп жатыр? Төмен қарай сырғанап бара жатыр. Ол қалай бағытталған? Қозғалысқа қарама қарсы бағытталады әрқашан, иә? F екеуі қарама қарсы. Өйткені мына бағытта қозғалып бара жатыр. Одан басқа қандай күш бар? Беттің тірек күші. Беттің тірек күші естеріңде болсын. Ол әрқашан бетке перпендикуляр бағытталады. Беттің тірек күші бетке перпендикуляр болады. Түсінікті ма? Былай тік болмайды ол. Немесе былай болмайды. Ол бетке перпендикуляр болады. Түсінікті ма? Так, міне осындай күштер әсер етеді. Так, үдемелі қозғалыс бағыты қай бағытта бізде? Ол былай бағытта үдемелі қозғалып бара жатыр. Е? Олай келсе бүйтеміз. Мына қараңдар, MG не үдеуге параллельді емес, бағыттаста емес, перпендикулярда емес. Ол кезде біз мына MG күштің орнында
Екі күшті қарастырамыз. Оны екі құраушыға жіктейміз. А-ның бағытында құраушыға. Мына бағытта құраушы болады. И оған перпендикуляр құраушыға. Екі құраушыға жіктейміз. Мына бұрыш альфа болса, бізде мына бұрышта альфа болады. Мына бұрыш бізде альфа болады. Онда мына іргелес жатқан неге тең болады мына күш? Ол MG гипотенуза көбейтілген косинус альфа болады, іргелес. А екінші катет болса MG синус альфа. Өйткені бізде гипотенуза деген мынау гипотенузасы не болып тұр ол бізде? Ол MG болып тұр ғой, иә? Гипотенуза MG. Сондықтан ана екі катет, біреуі MG синус альфа, біреуі MG косинус альфа болады. Енді біз мына күшті қарастырмай ақ қойсақ болады. Мына MG күшті біз не істейміз? Қарастырмаймыз. Мына MG-ді қарастырмаймыз. Орнына не қарастырады екенбіз? Мына MG косинус альфа мен MG синус альфаны қарастырамыз. MG жоқ деп ойлайсыңдар. Ұжына екеуін қарастырсақ, онда мынаны алып тастаймын. Түсінікті ма? Соны алып тастаймын. Сонда мен MG-ді қарастырмаймын уже. Оның орнына MG синус альфа және MG косинус альфа. Екі құраушыға жіктеп, сол екі бағытта қарастырамын. Ал енді теңдеуін жазайын. Бірінші менде үдемелі қозғалыс бағыты. Қалай болады ол жерде? Неден бастаймын? Үдемелі қозғалыс бағыты болса. Мына бағыт қой. Қандай формула болады? Ньютонның екінші заңы ғой, үдемелі қозғалыс болса. Массаның үдеуге көбейтіншісі тең болады. Неге? Mg синус альфа үдеумен бағыттас. Үдеуге қарама қарсы минус F үйкеліс болады. F үйкеліс. Міне бірінші теңдеуді біз жаздық. Ал оған перпендикуляр бағытта ше. Перпендикуляр бағыт қалай болады? Қандай күштер әсер етеді? Дұрыс. Ол жақта мына перпендикуляр бағыт деген мына бағыт қой бізде. Иә? Міне. Қозғалысымыз былай болса, ана оған перпендикуляр. Сондықтан бұл жерде бізде, ол бағытта бізде N бар және MG косинус альфа. Екеуі бірін бірін істеп жатыр, теңгеріп жатыр. Теңгеріп жатса, онда жазам не деп? N тең MG косинус альфа. Міне екінші перпендикуляр бағытта. Міне екі теңдеу алдық біз. Мынау бірінші теңдеу, мынау екінші теңдеу. Және бізге F үйкелісті ашу керек. F үйкелісі неге тең бізде? Көкпен жазайын. F үйкелісі неге тең? Ол мю көбейтілген N-ға тең формула. Сырғанақ операция, иә? N-ның орнына нені қоямын? MG косинус альфаны қоямын. Сонда мен теңдеуім қандай болды? Ары қарай жазайын. Онда MA тең болады MG синус альфа минус F үйкелістің орнына мю MG косинус альфа қоямын. Осы жерден M-ді артық қысқартып жіберемін, A-ны тауып аламын. Сонда A тең болады G көбейтілген жақшаның ішінде синус альфа минус мю косинус альфа болады екен. Міне сонда мен дененің қандай үдеумен қозғалып келе жатқанын анықтап алсам болады екен. Так, түсінікті ма балалар? Мынау бізде мына қоршап ажыратып тастайын бір бірінен. Кішкене не болып қалды енді? Мынандай қосып қояйын. Мына жерді ажырата тастайын, иә. Так, міне осындай нелер. Жалпы жағдай.
мына жерде мына киліктің есептері бізде мысалға бірінші есемде не дейді? Күш танкта дейді. Определите силу под действием, который тело масса 500 грамм движется с ускорением. Ускорение деген жа үдеу. Үдеу берілген 2 метр секунд квадрат. Массасы 500 грамм дейді. Енді күшті тап дейді. Күштен F тең ма. Бұлардың бәрі кішкене оңайлау есептер енді. Осындай. Бірақ соның бәрін шығарып көру керек. Сонда формула жатталады. Уже сендер мағынасын түсіне бастайсыңдар. Берілген оққан кезде берілгенді түсіне бастайсыңдар. Уже не беріліп жатқан. Қиын есеп келген кезде мыналардың бәрін оқып алған адамға оны берілгенде түсіну оңай болады. Сол үшін сендерге енді үйге мына оңай есептерден бастаймыз. Мына есептерді мен сендерге жіберем. Жалпы бұл киліктің 15-ші самостоятельная работа. Бірақ мен оны қазір мынаны кәдімгі қағазға бөлек алып бәрін сөйтіп сендерге WhatsApp-қа лақтырамын. И неге қоямын? Тапсырма орындайтын жерге. Түсінікті ма? Осыны орындап сонымен неге тапсырманы бекітесіңдер? Біздің Google класс бар ғой. Иә, сол жаққа бекітесіңдер. Так, бұл жерде мына орташа деңгей, жоғарғы не деңгей, жоғарғы деңгей. Тек қана бұл емес. Так, бізде қашан болады енді сабақ? Жұма күні ма? Так, үшінші заңды пока қажет емес, үшінші заңды. Жарайды, мен осы нелерді өзім жіберем, қандай есеп шығару керек. Соларды жіберем, біраз есеп жіберем, соларды шығарыңдар. Сонда уже түсіне бастайсыңдар. Әртүрлі күшке байланысты есеп жіберем, тек қана бұл неден емес, басқадан. Бірақ жеңіл деңгейлерін. Мына біріншісінен высокийға дейінгі деңгейдің бәрін жіберем. Басқалардан орташа деңгейлерден жіберем. Күштерді түсіне бастау үшін. Келесі сабақта бізге жақсы меңгеріп тұруымыз керек күшті. Сонда ол жерде уже тереңдеп өте бастаймыз. Бірақ мынаны шағын адамдарға ол оңай болады, түсінікті болады және қызық сабақ болатын болады. Так, қазір мен белгілеп алайын, кім-кім қатысып отыр екен. Жақсы ма, балалар? Сәл тұра тұрыңдар. Кім қатысып жүр, соларды белгілеп алайын мен. Так, қайда кетті? Так, Нұрсұлтан бар ма? Абдумуталип Нұрсұлтан бар ма? Так, Сана бар, я? Сананы байқап отырмын. Так, одан кейін кім бар? Мұхаммед Фатих. Мұхаммед Фатих, сенің мұғалімің кім осы? Физикада? Надия апай ма? Сен жаңадан түскен баласың ба? Да, қай мектептен түстің? 78-ден келдің ба? Так, Азизбек бар. Я, Азизбек фамилияң қалай еді? Рустамов қой, я? Так, бұрын олимпиадаға қатысып едің? Резервте дайындалдың ба? Иә, резервте. Жақсы, жақсы. Тек физикаға қатысып жүрсің ба, математикаға да қатысып жүрсің ба? Кейбіреулер математикаға да бәріне қатар қатысып жүретіндер бар ғой. Тек физика, иә? Так, қазір балаларды жерде таппай қалдым. Так, Абдумуталип Нұрсұлтан, Мақашева Махаббат бар екен. Так, жұмыстарды орындап жүріңдер балалар. Ертеңгісін кім регулярно орындап жүр жұмыстарды шығарып? Соларды қалдырам. Кім шығармайды, сабаққа қатыспайды, оларды қажет жоқ. Мына списоктан неден группадан алып тастай салам просто. Мына осы балалар постоянно қатысып жүрген балалар ғой деймін негізі. Так, Махамбет София бар. Так, кім бар тағы да? София, Азат, Сана, Рымбай, Нұрай, Азизбек Рустамов, Фатих, Алима Нұрғалиева. Нұрғалиева. Так, Нұрсұлтанды белгіледім. Мақашева, Шыла Жамбыбай.
Дәп, қанша бала екен? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Бағана тағы да бір бала отырған сияқты еді. 10 бала болған сияқты еді, иә? Жарайды онда. Жақсы онда, бүгінге осы тапсырманы орындаңдар. Тапсырманы жіберем. Жақсы, сау болыңдар. Я айта бер. Жақсы, сұра. Сұраңдар. Түсінбеген есептерім. Так. Екінші қатар қай есеп? Тело брошено под углом к горизонту с начальной скоростью 10 метров в секунду. Какова скорость тела в момент, когда она оказалась на высоте 3 метра деген ба? Так. Оңай есеп қой бұл негізі. Қалай шығарғаны? Түсінбей қалдым ба берілген? Так, бұл нөл тең 1 метр секунд, иә? А, под углом горизонту деп тұр екен ғой. А. H тең 3 метр болғандағы оның жылдамдығы. Жалпы біз энергия сақтау заңымен шығара салсақ болады. Мына денені біз V0 жылдамдықты лақтырдық, иә? Көтеріліп бара жатыр. И қандай да бір жерге келгенде H биіктікке келді. Ол кезде жылдамдық оның қандай да бір V болып қалды. Және де V0 еді. Иә? Бізде Vx әрқашан тұрақты болады есіңде болсын. Иә? Бірақ бұл жерде энергияның сақталу заңын шығарсақ болады. Энергияның сақталу заңы. 7-ші класста өттік қой, иә? Қалай болады? Так, кім айтады? Бірінші, екінші нүкте дейді. Так, энергия сақталу заңы. Бірінші нүктеде энергия. Первой точке энергия чему равно? М в 0 квадрат бөлінген 2. Ол жерде аш жоқ қой, иә? Только кинетикалық энергия бар. Плюс потенциалдық энергия жоқ. Екінші нүктеде екінші нүктеде потенциалдық кинетикалық энергия бар ма жоқ па? Бар. Жылдамдығы бар ба, иә? М квадрат бөлінген 2. И плюс еще оның биіктігі бар. Потенциалдық энергия бар. МГР. Осы жерде массаларды қысқартып жіберемін де, осы жерден В таба саламын. В квадрат тең В0 квадрат минус 2 g h деген шығады, немесе v тең түбір астында v0 квадрат минус 2 g h. Мына бізде энергия сақтау заңымен шықты қазір. Так, енді мен оны кинематикамен шығарайын қайтадан. Так, кинематикамен шығару үшін міндетті түрде не керек маған? Vx деп қояйын мынаны. V y 0 деп қояйын. Мына жерде мынау V y болады. Мынау V x болады. Иә? Бізде V x өзгермейді. V x констант. Мына жерде бізде альфа. Так, келесі. V y 0 ол бізде. Мынау синус альфа. Так, енді мынау 3 метрге барғанда мына формуланы қолданамын. S тең V квадрат V0 квадрат 2A. Немесе мында V Y, Y, A, Y. Иә? S Y. Y бағытында болғандықтан. Y бағытында S Y деген не ол бізде? S Y дегеніміз бізде H. S Y деген H. Тең H-тың бағыты жоғары қарай бағытталған ғой енді бізде былай. Жоғары қарай, иә? Так. Онда бізде v y квадрат минус v y 0 квадрат бөлінген 2
G, бірақ минус тан қоймын болады. Өйткені G-дің бағыты бізде төмен қарай бағытталып тұр. Я? Бұл жерде мен V-Y квадратты алып алсам болады. V-Y квадрат неге тең болады екен? V-Y 0 квадрат минус плюс минус 2G-H болады. Өйткені мына минус 2G-ні аяққа көбейткенде минус 2G-H V-Y 0 қосылып кетеді. Мынандай болады. Ал бізде V квадрат неге тең болады? Ол V x квадрат плюс v y квадрат. Мына жерде тікбұрыш тікбұрыш қой. V дегеніміз мынау бізде. V мынау дегеніміз бізде. V x мынау деген бізде. V y, иә? Мына как раз v y деген мынау ғой сонда. Мына қабырға бізде мына ұзындық бізде мына ұзындыққа тең, иә? Сонда мына тікбұрыш тікбұрыш болып тұр. Мына гипотенуза болып тұр V. Мына v x пен v y ол катеттер болып тұр. Сонда v квадрат әрқашан мынаған тең. Орнына қояйын сонда. V квадрат тең V x квадрат деген ол бізде V 0 квадрат косинус квадрат альфа қосылған. V y 0 квадрат деген ол не? V 0 квадрат көбейтілген синус квадрат альфа минус 2 g h. Орындарына қойдым да бұл жерде. V x пен V y. Енді бұл жазсам болады. V x қосылған V y-дің орнына V y 0 квадрат минус 2 g h. Енді V x пен V y 0-дың орнына қойдым мәндерін. Сонда не болатында? Ол тең V 0 квадрат жақшаң ішінде синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа минус 2 g h. А синус квадрат альфа мен косинус квадрат альфаның қосынысы нені беруші еді бізде? Бірді береді. Демек ол V 0 квадрат көбейтілген бір алынған 2 g h. Үші бұны тауып аламыз. Турасында V 0 квадрат минус 2 g h. Міне ол кинематиканы қолданып тапсақ та болады екен. Ең бірақ оңайы энергияны сақтау заңын қолдана салған жақсы. Ортасын бөліп қояйын. Мына энергияны сақтау заңын қолдандым. Мына жерде мен кинематиканы қолдандым. Кинематиканы қолданып таптым, иә? Так, түсінікті ғой, иә? Тағы қандай сұрақ еді? Төртінші есеп па? А, жоқ, бұл емес па? Келесі. А, под углом альфа нужно направить струю воды, чтобы высота ее подъема была равна дальности полета, дейді. Бізде H мен көтерілу биіктігі мен несі екеуі тең болу үшін біз қандай альфа бұрышпен жіберуіміз керек дейді. Біз тасты лақтырған сияқты ғой, су былай көтеріледі да былай келіп түседі, иә? Бұл енді бәрібір анау не сияқты ғой. Мынау көтерілу биіктігі бізде h. Өткенде дайын формула болып еді. Қалай еді? H неге тең еді? L тең V0 квадрат бөлінген G көбейтілген синус 2 альфа деген формула болған, иә? L. Солай ма еді? Давайте қайтадан бір еске түсірейік. Қалай шыққан осын. Екіншісі бізде H деген болған. H тең V0 квадрат бөлінген G көбейтілген 2G көбейтілген синус квадрат альфа деген болған H. Негізі осы екеуін теңестіре саламыз болды. Мына L мен H бір-біріне тең дейді. Одан не істеймін? V0 квадрат бөлінген G синус 2 альфа. Синус 2 альфа. Так, тең болады. V0 квадрат бөлінген 2G көбейтілген синус квадрат альфа. V0 квадрат жылар қысқарып кетеді. Мына 2-ні жаққа жіберсең болады. Синус 2 альфа деген ол 2 синус альфа косинус альфаға тең.
Мына екінші өмін жаққа көбейтіп жіберсем, да көбейтілген екі болады. Тең синус квадрат альфа. Бұл жерден бір синус альфаны не істеймін? Қысқартып жіберемін. Бір синус альфа қысқарады да, менде не қалады? 4 косинус альфа тең синус альфа болады. Косинус альфаны мында бөлсем, онда 4 тең синус альфа бөлінген косинус альфа. Ол бізде не болды? Тангенс альфа. Осы тангенс альфа тең 4 деген шығады. Тангенс альфа 4-ке тең болады екен, альфа жүкпен 76 градус болғанда. Түсінікті ма? Оны әдетте былай жазылады, альфа тең арк тангенс 4 жазылады. Арк тангенс деген тангенске кері функция да. Егер тангенс 76 градус тең 4 болса, онда арк тангенс 4 тең 76 градус болады. Керісінше да, керісінше функция арк тангенс деген. Так, мынаны мен пока қарастырмай ақ қояйын. Просто мына тангенс альфа 4 болса, значит альфа ол 76 градуста сондай болады екен. Енді мына формула қайдан шықты? Қайтадан бір есімізге түсіріп жіберейік. Сәл ғана. Мына бізде v болса, v нөлі бой. Мына жақ не болады? V нөл косинус альфа болады. V нөл синус альфа болады, иә? Сонда мен шу қашықтығын табу үшін мына жерге келіп түседі ғой. Сонда түскенде уақытты болады. Онда мен ол жерде аш не істейді? Ашты қараңдар. Аш барған сайын көтеріледі, көтеріледі, көтеріледі. Игірік қой енді аш дегеніміз. Иә, игірік бағытында. Қайтадан азаяды, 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 азаяды. Мында келгенде не болды? 0 болды. Значит, игірік 0-ге тең. Осы нүктеде, менде соңғы нүктеде, мысалы мына нүктесі мен А нүктесі деп қояйын. Соңғы нүктені Б нүктесі деп қояйын. Яғни Б нүктесі үшін мына жаққа жазайыншы. B нүктесі үшін бізде y тең 0 болады. Иә? Y тең 0. А бізде формула қандай еді? S тең мына формула бар ғой бізде. V нөлі t плюс at квадрат бөлінген 2 деген формула бар, иә? Үдемелі қозғалыс. Мына y бағыт үшін. Яғни да y бағыты болса, бүйтіп жасалайын. Онда S y бұл жерде B нүктесі үшін неге тең болып тұр? B нүктесі үшін S y 0 болып тұр. V y 0 деген ол. V 0 көбейтілген синус альфа. Мынау V y 0. Иә? Осы бізде как раз V y 0. Так, көбейтілген T. A y деген не мына жерде? G төмен бағытталған. Ол бізде G-міз как раз Y-дің бағытына, Y бағыты ретінде мен жоғары қарай бағытталып тұрмын да бұл жерде. Мына бағыт оң деп тұрмын ғой. Сонда A y неге тең? Минус G ғой. Сондықтан да минус G T квадрат бөлінген 2. Бұл жерде мен T-ны таба алсам болады. T тең болады. Так. 2 в 0 бөлінген G көбейтілген синус альфа болады. Міне мен ұшу уақытын тауып алдық. Мынау бізде ұшу уақыты. Тас, тас болсын, су болсын, соның көтерілгеннен жерге түскенге дейінгі уақыт. Ұшу уақыты. Мына жерден шықты, ұшып келіп мына жерге түсті. Сол екі аралыққа кеткен уақыт. Ал L неге тең? L X бағытында қозғалысына. X бағыт десек. Иә? X бағыт үшін X бағытында қозғалысты қарасақ, L неге тең? Как раз сол X бағытында жылдамдықты ұшу уақытысына көбейткенге тең. Яғни X бағыттағы жүрген жолы. А X бағытта бізде Vx констант. Vx тең V0 косинус альфа. Ол констант қой, бір қалыпты қозғалыс қой бізде. Бұл жерде L тауып аламыз. L тең болады. Vx дегенде V0 косинус альфа көбейтілген 2 V0 бөлінген G синус альфа шығады. Демек V0 квадрат бөлінген G көбейтілген 2 синус альфа косинус альфа. Немесе оны біз V0 квадрат бөлінген G синус 2 альфа деп жазсақ, иә? Міне L тауып алдық біз. T-ны тауып алдық, L-ді тауып алдық. Енді біз көтерілу биіктігі, H-ты қалай тапсақ болады? H-ты мен мына формуладан тапсам болады. S тең V квадрат минус V0 квадрат бөлінген 2A. 2A. A деген бізде бұл жерде бәрі Y бағытында қозғалысты қарастырамын мен қазір. Үдемелі қозғалыстың Y бағытында. Так, мен A нүктесі үшін жазайын. A нүктесі үшін жазайын. A нүктесінде бізде жалпы нерде V y неге тең А нүктесінде?
Nölge etem. Etkene, ilgilik bağıtında zıldağıt ne istedir? Azay kip, nelge gende, ne istedir? Toktaydı ol. Ilgilik bağıtında toktaydı. X bağıtında ol, jürü beret. Tek, mında tek ana VX zıldağımda var. Ya? A ilgilik bağıtında zıldağıt olmaydı gözde. Ya? Toktaydı da, ker karay çöp. Ker karay çöp deyken, uze VX bağıtında zıldağıt, ker bağıtta aldı VX. Neyde VX joğar boğan? Ya? Joğar boğan. Kötülüp kepinde toktadı da, emin jaktan basta, uze төмөн карай козгала баштады бу. Я, кулай баштады төмөн карай. Мен сонтан ал жерде бизде v y нөлгө тең. Так, v y неге тең? Нөлгө тең болот экен. V y нөл болсо, онда s y биз ал жерде бизде h, я? h тең болады. V y биз мына бизде нөлгө тең болады. Демек, тек гана не калды? Минус v y нөл квадрат бөлүнген 2 a y биз минус g га тең. Сонтан g ди булай коём, минус. Сонда h неге тең болот экен бизде? H әрқашан v y 0 квадрат бөлінген 2 g 2. Міне мына формула келді. H әрқашан осыған тең. Болды. Яғни h таңдайтын не бізде? Ол мынау v y 0 жылдамдық мынау таңдайды. Тек қана мына жылдамдық қана таңдайды h-ты. Вертикаль бағыттағы жылдамдық. Соның квадратын 2 g-ға бөлгенге тең. Әрқашан да солай болады h. Ол сен қандай бұрышпен лақтырсаң да бәрібір h таңдайтын бізде мына вертикаль бағыттағы жылдамдық құраушысы. Түсінікті ма? Olay bolsa onda men h-ni qaytadan yazayin. H nege teng boldi? Orna qoysaq v y 0 degen ol v 0 kvadrat bölüngen 2 g sinus kvadrat alfa boldi. Mine osu. Negizgi ja biz dayın formulanı qoldandıq, ya? Negizi onu qalay chiqadını mine osu. Qalay chiqat desengler? Şu nesi osunday bolar, ya? Tak, ta qanday soraq bar ballar? Muhammed, sorun var mı? Tak, onda jaqsı onda. Sağ bolunlar. Esepter çıkarınlar. Jaqsı.